Төтенше жағдайлар департаменті мамандарының айтуынша, өңірде наурыз айының соңында қалың қардың көбесі сөгіледі. Ал сәуірдің алғашқы 10 күндігінен кейін облыс аумағындағы өзен көлдердің деңгейі көтерілмек. Салдарынан өлкедегі 92 ауылды су басуы мүмкін. Мұнда елді мекендер қай аудандарда орналасқан? Мамандар апаттың қалай алдын алмақ? Толығырақ келесі бейнематериалымызда. Андрей Метель Заречный кентінде тұрады. Азаматтың үйіне 2017-нің көктемінде су кіріпті. Ол кезде тасқын еденге жақындаған екен. Осындай жағдайға тап болмас үшін 79 жастағы қария қауіпсіздік шараларын бүгіннен қолға алған. Жерлесіміз күн сайын маңайды қардан тазалайды. Снег чистим, потому что... Көктемде су баспасын деп қар тазалап жатырмын. Мұндай жұмысты жиі жүргізіп тұрам. Үйдің жанындағы ағылпаны көшеге жақын жерге апарып үйемін. Оны кейін мамандар камаздарға артып әкетеді. Сақтық шараларына осы бастан кірісу керек. Әсіресе жеке тұрғын үйлердің иелері маңайларын қардан тазалап тұрғандары жөн. Бұл істі қала азаматтары ғана емес, өзен көлге жақын орналасқан ауылдағы ағайын да жүргізуі тиіс. Әйтпеген жағдайда қауіптілік артады. Облысымызда 92 елді мекен қар ерінді суларынан өзен мен көлдердің деңгейінің көтерілуіне байланысты су басу қауіп аймақтарына жатады деп есепке алып отырмыз. Ол елді мекендерде мынау кейінгі жылдары тиісті инженерлік қорғау жұмыстары көптеп жүргізілді. Оның ішінде қазір қалып отырғаны бізде 18 елді мекен қорғалмаған. Яғни бұл 18 елді мекенде жердің бедеріне және тағы да басқа қиындықтарға байланысты инженерлік техникалық жұмыстар жүргізілмепті. Ол ауылдардың басым көпшілігі Есіл өзені бойында орналасқан. Тағы Айыртау, Ғабит Мүсірепов және Уәлиханов аудандарында да су басу қаупі жоғары елді мекендер баршылық. 2019 жылдың көктемгі уақытта біз бірінші кезекте Уәлиханов ауданындағы Құлыкөл, Қаратал елді мекендеріне селеті су қоймасынан Ақмола облысында орналасқан бір мезетте көп мөлшерде суды жіберуіне байланысты қауіп бар деп есептейміз. Сондықтан бұл жерге 10 наурыздан кейін біз арнайы күшпен құралдарды жасақтап сол елді мекендерге жұмсайтын боламыз. Сонымен қатар арнайы жасақтар Айыртау, Ғабит Мүсірепов, Есіл, Тимирязев, Шалақын аудандарына да жіберіледі. Ол аймақтарды мамандар былтырғыдай тасқын басу қаупі жоғары ауыл маңдарында қызмет етеді. Яғни мұзды кеседі, қар шығарады, су жолдары мен құбырларды тазалайды. Осындай істің арқасында өткен жылы бірнеше елді мекен табиғи апаттан аман қалыпты. Жалпы облыстық төтенше жағдайлар департаменті ақпанның соңында республикалық көктем 2019 оқу-жаттығу жиындарын өткізбек. Онда құтқарушылар білген түйгендерін іс жүзінде пысықтайтын болады. Байболат Бектемірұлы, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна.